Директорлар серуенде, жай серуен емес, уақытша ұстау изоляторындағы серуен. 80-ге жуық білім ордаларының басшылары изоляторда қамаудағы ұстау шарттарымен танысты. Басты мақсат сыбайлас жемқорлықтың салдарын көрсету және алдын алу. Экстремалды экскурсияға қатысып айтқан тілшілер қатады. Абақтыны аралауға келген 80-ге жуық мектептің директорлары уақытша ұстау изоляторындағы жағдаймен танысып жүр. Өз еріктерімен емес әрине. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі Шымкент қаласы бойынша департаментінің ұйымдастыруымен. Олардың айтуынша, бұл шарадан кейін жемқорлыққа баратын ой біраз уақытқа дейін мазаламайды. Қазіргенде мектеп мұғалімдерін, директорларын мекемен экскурсия арқылы сыбайлас жемқорлықтың алдын алу мақсатында жүргізіп жатқан іс-шара болып жатыр. Жалпы қазір 70-ке жуық мектеп директорлары келіп, мекемені аралап, ішкі тіршілік өмірімен танысуда. Темір торды ішінен аралап жүрген мектеп директорларының жүзінен жылу кеткендей, изолятор қызметкерлері оларға кездесу бөлмелері, камералар мен серуендеу алаңын да көрсетті. Алайда ішін кіріп көруге мектеп басшылары жүрексінді ме қайдам тіпті қарамай өтіп жатты. Ішіне келіп бір-бір көріп шығыңдар, бұл бір адамдық. Тек қана тәртіптік изолятор бір адамды өздерін ғана осы мекеме бастығының қаулысымен бірге шығады, соған жабылады. 3 тәуліктен бастап 15 тәулікке дейін жауап береді осы жерге. 800 орынға арналған тергеу изоляторының 90%-ға жуығы күдіктілермен толған. Оның 100 шақтысы нәзік жандылар. Сондай-ақ кәмелет жасқа толмағандар да бар. Олар түрлі қылмыстар бойынша қамауға алынған. Соттың үкімі шыққанша осында ұсталады. Әр түрлі сыбайлас жемқорлық қылмыс жасағандар отыр. Ұрлық жасағандар, алаяқтық жасаған. Бұл жерде сотқа дейін отыратын азаматтар соттың үкімі нақты шыққаннан кейін жаза өтеу мекемесіне айдалды. Біреулер сотталып, жазасын күтіп отырғандар да бар. Білім беру саласы ең жемқор салалардың тізіміне кіреді. Мектеп директорлары жеңішінен жалғасқан жемқорлыққа барудың салдары қалай болатынын өз көздерімен көріп, әсерімен бөлісті. Айтуларынша, адамға үлкен ой саларлықтай шара бостандықтың қадірін білуге септігі мол екен. Маған қатты әсер еткені, біздің жазасын өтеп жатқан адамдардың өздерінің таныс, туыс, туғандарымен кездесуі. Әрине, өте өкінішті, қиын, жаңа айтып өттім ғой. Еркіндіктің, азаттықтың, бостандықтың ең басты құндылық, баға жетпес байлық екендігін бүгінгі шара біздің әр қайсымызға түсіндіргендей болды. Бұл білім орда басшыларының алғашқы легі. Жауаптылардың айтуынша қалған 70 директор экстремалды экскурсияға тағы қатысады. Сонымен қатар изоляторға алдағы уақытта басқа да сала қызметкерлерін әкелу жоспарда бар. Ернұр Бөбеев, Рулан Рүстембеков, Нұрлыбек Асқарұлы, жаңалықтар.